Саламатсыздар ма, құрметті магистранттар. Бүгінгі 14-ші дәрісіміздің тақырыбы қатты көміртектің қасиеті мен құрылысы. Белгілі жай, қатты көміртек екі пішінде, алмаз және графит түрінде болады. Көміртек бос күйінде алмаз, графит, карбин деп аталатын аллотропиялық күйлерінде кездеседі. Табиғи қосылыстары карбонаттар, яғни кальций, СО3, басқаша мәрмәр деп аталады. Байланысқан күйінде көмірде, мұнайда, табиғи газдарда кездеседі. Аллотропиялық түр өзгерістері кристалдық торларының әртүрлігімен сипатталады. Аллотропия дегеніміз не? Ол химиялық қасиеттері бірдей, алайда физикалық қасиеттері әртүрлі. Түрде әр қилы элементтердің қасиеті. Көміртегінің де аллотропиялық қасиеті бар. Көміртегінің әр түрлі түрлері көміртегі аллотроптары деп аталады. Олар не кристалды, немесе аморфты болуы мүмкін. Гауһар мен графит кристал аллотроптарға жатса, көмір, кокс, ағаш, көміртегі газы, аморфты аллотроптарға жатады. Бірінші суретте көріп тұрғандарыңыздай, алмаздың кристалдық торы. Бұл жерде кристалдық тор бейнеленген. Олардың өлшемдері, ара қашықтықтары және бұрыштық градустары келтірілген. Ал екінші суретте біздер графиттің кристалдық торын көреміз. Бұл жерде бір-бірімен арасындағы өлшемдері, қатынастары, орналасу бұрыштары бейнеленген. Көріп тұрғандарыңыздай, алмаз бен графиттің кристалдық торлары әртүрлі болып келеді. Үшінші суретте біздер графит базистік жазықтықтарының арасындағы электрондық тығыздықтардың үлесімін көруімізге болады. Бұл жерде графиттің 15-16% көрсетілген. Төртінші валентті электрон базистік жазықтықтары мен аралық кеңістікте орналасады. Бұл электрондық тығыздықтың үлестіруін рентгенографиялық зерттеумен растайды. Яғни рентгенография арқылы бұл көріністерді көруімізге болады. Тек 15-16% аралық болып табылады. Мұндай үлестіру кеңістіктегі көміртектің әр атомынан бір электронның қатысуына сәйкес келеді. Яғни бір электрон қатыса алады деген сөз. Бұл әдіспен одан әрі төртінші электрондарды талдау арқылы осы жазықтықтың барлық атомдарына не жатқанын, қайсысы жатпайтынын анықтауға болады. Әр атомның электроны барлық үш жазықпен байланысқа қатысады. Үш жазықпен байланысқа қатысады. Әр байланыс сондықтан қос болып көрінеді. Ал төртінші электронның базистік жазықтықтарының арасында өзара әрекеттесу күші аз. Оттегісі бар көміртектің өзара әрекеттесуі. Бұл дегеніміз реакцияның ағуын мүмкіндігі бойынша екі нүктеде болады. Көмір қышқылдың қос тотығы СО2 газы бастапқы құрайтын болса, екіншісін СО газы құрайды. Бұл жерде біз екі теңдеумен реакцияны көрсетуімізге болады. Біріншісі бірлік реакция деп аталады, біріншілік. Яғни С көміртегі қосылған оттегі тең болады. СО газы. Яғни теңестіргенде 2 СО. Екіншісі көміртегі қосылған оттегі тең болады. СО 2 газы. Бұл бізде біріншілік реакциялар болып табылады. Ал екіншілік реакцияларға келсек, бұнда СО газы қосылған оттегі пайда болады. СО 2 газы. Яғни теңестіргенде 2 СО2.
келесі көміртегі қосылған СО2 газы, бұнда СО газ пайда болады. Яғни теңестіргенде 2 СО. Бұл бізде екіншілік реакциялар. Тотықтырғыш аймақтың зерттелуі негізінде 2 бөліктен тұрады. Бірінші және екінші. Демек, оттегінің жұмсауын өлшем бойымен біріншісі температура жоғарылайды. Және СО2 газы экзотермиялық реакцияда ериді. Яғни, ыдырайды деген сөзді. Көміртегі қосылған оттегі тең болады, СО2 газы пайда болады. Екіншісінде оттегі іш жүзінде болмайды. Ал СО2 газының кішіреуі СО газының көбеюімен бірге жүреді. Үшіншісі газ қоспасы иіс газдан және азоттан тұрады. Бұл облыс қалпына келтіргіш облыс деп аталады. Екінші теорияға сәйкес СО газы көміртегі тотық басында құрайтынын есептейді. Бірақ оттегінің қатысуымен СО2 газы лезде жанып бітеді. Және екінші қадағалауда өнім сияқты белгіленеді. Екінші теория бойымен облыстың біріншісі екі реакцияларды жиынтық нәтижесін бақылайды. Яғни келесі теңдікті көріп тұрғандарыңызды көміртегі 0,15 оттегі пайда болатыны СО газы да. Оған қоссақ СО газын, СО қосылған 0,15 оттегі пайда болады СО2 газы. Олардың екі реакцияның қосындысы бізге көміртегі қосылған оттегі пайда болады СО2 газын береді.